Қараңызшы ана шылымды тартып лақтырған қағаздарды барлығын. Таушылардың тауға жаны ашуы заңдылық. Өйткені тау олар үшін демалыс орны ғана емес, денсаулықтарының кепілі де. Жүрек алқынбай, тыныс тарылмайды дейді Қосқария. Тұмау сұмауыңыз мүлде жоламайды. Махаббат ұстазды 84-те, жары Сәуле апайды 78-де деп ешкім айтпайды. Кейбіреу білмеймін, ойнайын ба, күліп, шын айтам, айту, алпыстың маңында сізді. Мен мысалы өзім алпысында сезбеймін, 80-де сезбеймін. Денсаулықтарын күтудің тағы бір жолы бұл кісілер қуырылған зиянды тамақтарға жоламайды. Кешкі 7-ден кейін тамақ ішпейді. Ал таңертең 5-те тұру әдет. Таудың күркіреп аққан өзенінің суықтығы миыңнан өтеді. Ылдиы бар, жары бар 20-25 шақырымды бұйым құрлы көрмей 4-5 сағатта тауысады. Бұрын тамақ арқалап жүрсе, қазір оны да қойыпты. Жарекеуі қол ұстасып Алматының Алатауы түгіл, Қырғыздың ыстық көліне 5 рет барып келген.